Ассалаумағалейкум, келдім мен. Бағана ғана тұрдым осы үстінде. Ішіп алайық. Телефонына кірейінші. Телефонда не бар екен? Телефонына кірдім, не болды? Телефонына кірсем, көрші не бар? Көрші деген сияқты ол. Көрші? Сәлем, көрші. Жақсы. Жаңадан көшіп келдің ба? Ең күшті екен. Күшті екен. Қазір. Көрімдік беріп жіберейін, көрімдік. Тұр. Ей, ұрмаңыз қазір менде меч бар қазір. Ей, ұрма. Жүр менің үйіме бар. Так. Жүр мына жерге. Артыма келесің ба? Жүр. Жүр. Так. Кір енді ішіне. Ақырын келесің. Ей, ұрма қазір бір ұрам. Ей, мал. Жоғал. А, көрімдік те керек емес қой. Қазір кіресің. Қайтадан бойда боласың ғой, кел тез. Тұрмын ғой әй. Өзің құтырып тұрған. Сындырып жүре сал. Тез бол. Мына өрмекшінің торын сындыра салшы. Тез. Мынаны қалай сындырады өзі? Тез, короче. Так, тұра алмай қояйыншы. Қарным кетті ғой. Так. Ба? Кірді, өзіңе керек көрімдіктерді алып ал. Көп алма енді. Меч. Ха? Менде меч жоқ. Балта бар, балта берейін. Мына сындыққа салдым ал. Ей, не ұрасың қазір бір ұра мен. Қазір алмаздан түс қалады. Шық тез мына жерден. Ұшам мына жерден. Ей! Бар ей! Ей, не тамақ алып жатсың, тез бар, бар. Болды, жоғал. А? На жерді сындырып жүрші. Ей, қаш. Ей, қазір бір ұрам. Бір мына жерді сындырсай, қаш. Өзім-ақ сындырайын. Қашыңыз. Шығ, ей. Ё-май, көрімдік берейін десем, мынауың тиісіп бір. Жоқ енді. Е, менде мынау бар е. Күттің ба? Осы жастар түсінбейді. Өзінен өзі тиіседі тұр. Е, қазір мынаны ұрып жеймін. Жоғалдар, мен кеттім мен. Ёшкин қосқар. Ой, тупо ұрдым. Соны ашып кетті. Анау көз қайда кетті? Көрдіңіз? Мынау менің үйім тонайын деп жүр ғой, а? Байдың үйін тонап не істейсің өзің бай болып, а? Бай байды тонаған дейді. Жоғалдар мені. Кеттім мен ана. Оның таза қуатын адам екен, о? Қайда анау? Анау қайда кетті? Үстін барып ана үйіме барып кетші. Суға түспейін. Ай көрсін. Оның судың астында тұрған қарашы. Тыныс ала алмай ма өз? Өліп жатыр мынау. Жоғалай. Не жүрсің ей? Мынау бір екен бір. Жоғал сорый. Роза гүлдері. Ойбай, ана не деп жатыр? Ой, мынау менің досымның үйі еді ғой. Не істедің мына жерде? Менің достарым кетіп қалған. Ойбай, кешір. Достарым қыдырған. Ей! Мен білмейтін сияқты ғой. Менің қандай жолым екенімді білмейді ғой мынау. Қаяғын қалжыңдаймын. Тек мен жұмысымды істеймін. Мынауға аттанған ғой. Не? Я мынауың тизе береді екен ғой. Бұл ма? Бұл деген, короче, 2 триллион тұрады. 2000 триллион тұрады. 2000 триллионға ақшаң жетпейді ғой. Мынаның арттан қалмайды екен. Менде мяч жоқ. Міне, ол менде жалғыз мяч. Ол 1 миллиард тұрады. Ал, не ал. Келдім ал. Жеп жүрмін ғой, я, мынауыңға тұрады. Үйіне барып жатып алайыншы, ананың үйіне жатайыншы барып. Жүгіремін мен. Үйіңді сындырам. Ой, мен саған үйіңе тиістім ба? Е, қазір мен мечпен қазір жүгіріп-жүгіріп жетіп аламын қазір мен саған. Мынауың сындырайын деп жүр ғой, қазір мечпен өлтіріп тастайыншы тағы ұстап. Е, мен алтын кнопка бар ма, тиіспе қазір сындырасың оларды. Айбой. Ей, не тұрсың? Мал. Заттарыңды алған жоқпын, алып ал менің үйіме келіп. О, не болып тұр, жастар түсінбедім. Өзінен өзі тиісіп жүреді. Е, мынауың не сындырып жатыр, е? Тонайын депсің ғой, а? Не тонайын деп жатсың? Ұрлықшы. Ұрлықшы десе таза ұрлықшы екен. Оны үйіме әкелмеу керек. Мен осы досымның үйіне кіріп алып, криса болып істеп жүр ғой заттарды. Ё-моё, шпин. Кімнің атынан жайылып жүрген? Өлсеші бар. Тамақ керек маған. Видеоның соңы. Қалған видеоны көргілеріңіз келсе, лайк басып каналға тіркеліңіздер. Мен бұл видеоны 200 лайктан кезде түсіремін.